Қазір жаспыз. Не ішеміз, не етеміз. Еркімізде шылқыған шақ шекеміз. Бірақ бір күн найзағайдай бұл өмір. Бір жарқ етсе, ғайып болып кетеміз. Бәрі бітер. Тірлігіңнің шегі кеп, туыстарың жылап қалар еңіреп. Бүкіл ауыл бір күрсінер көп болса, жарықтық ай жақсы жігіт еді деп. Сен өлісің, олар тірі өзгелер. Артта қалар атақпен даңқ сөз бедел, тіршілікпен байланысың үзіліп, өміріңде түбегейлі өзгерер. Сенен қалған белгі болып тас тұрар, ортасына суретіңді жапсырар, сені көкке көтеретін бір ағаң өз қолымен жер қойнына тапсырар. Мейленшісің, аты шыққан серісің, топырақтан шығу жоқ қой керішің, өзің мүлдем танымайтын бір имам жаназаңды оқып тұрар сен үшін. Жалғыздықты адам жаны қаламас, қара жерде боп жатарсың қара бас. Досым деген кей пенделер сол күні дұға қылып кетуге де жарамас. Өткен не бір ақын, батыр, серілер, өлім келсе жөніміз жоқ шегінер. Сен тіріде үйден шықпас адамдар мазарыңа кеп кетуге ерінер. Адал жарың қалған осы жалғанда, есін алар оңашада қалғанда, бірақ ол да өлмек жоқ деп өзгенің қолын ұстап кетіп жатса таң қалма. Өлген құлдың иманы болып бағасса, Алла ғана қамқор болар қарасса, Таңыр қама топырағың кеппестен бала-шағаң дүниеңе таласса. Екі балаң екі жаққа бөлініп, өзің жатсың топыраққа көміліп, дос екенің кімнің сонда сезілер, бос екені бұл өмір көрініп. Сен дарынды, мен дарынсыз едім деп, жөніміз жоқ бұл 5 күнде бөлінбек. Жанымызды алу үшін бұйрықпен, бәрімізді теңестірер өлім кеп. Өлең құрап, сөзбен елге бас болып, қазір жүрміз жігері мол жас болып. Жиын тойда жұрт мақтаса қаламыз, шапалақтың шарабына мас болып. Шарап бізге әкелмейді түбі құт, өлеңнің не болмай қалар құны түк. Кей кездері кетеміз ау өмірге, қонақ екендігімізді ұмытып. Дос көп болса, жақсы ғой кім шектейді. Олар бірақ аз нәрсені реттейді. Ертең өлім келген кезде дос түгіл, бастықтың да күші оған жетпейді. Аты дардай болса дағы қас тұлға, алар жанын ажал кәрі жастың да. Бір төбесі болып жүріп халықтың, бір төмпектің қаламыз ау астында.